күн, апайлар. Міне, бүгінгі біздің сұрақтан кейін тағы да бір жиналып, көпті болып жиналған жоқпыз. Осы бір сұрақ түсіп тұрды. Мынандай сұрақ қойып отыр. Ека мен бала көтеру исламға қайшы емес пе деген сұрақ түсіп еді. Бір-екі жұма болды, соған сол туралы бүгін сөз қозғасақ. Кім айтарларыңыз бар ма? Аға да айтып отыр ғой енді. Енді біз өзіміздің ортамызда осы мәселені көтеріп айтып көрейік. Ал бастаңыздар. Қайырлы күн баршаңызға. Енді шындап келгенде, енді адам өзі сәл былай ойлап қараса да, ол қолдан жасау, қолдан ұрықтандыру мәселесі ғой. Енді бұл жерде перзент, әр ана перзент сүйгісі келеді, перзентті болғысы келеді. Ол жаңағы шынай табиғи Алланың былай бергені болмағаннан кейін экоға барып жүгініп жатады ғой. Бірақ бұл жерде адам өзінің сол тағдырындағы жеті атадан ажырап қалу мәселесімен де бұл жерде ұрпақ бермей тұрған шығар. Бір қандай да бір жаңағы жеті ата тегінен келген бір күнә ма, байлау ма, сондай бір қасиеттің қыспағы ма, сондай жағынан да ұрпақ бермей тұрған сондай жағдай болу керек негізінде. Енді экоға көпсі жүгініп жатады, әрине бала сүйгісі келеді, ұрпақ көргісі келеді. Бірақ бұл жерде енді бізде ол эко жасату деген, қолмен ұрықтандыру деген ол біздерге дұрыс келмейді екен. Біріншіден ол Алланың қалауы болса да, қалауы болмаса да, енді бұл жерде мұсылмандарға біздерге қайшылық туындатып отыр. Біріншіден, екіншіден ол шынайы екі адамның арасындағы жаңағы табиғи жолмен емес, арадағы жылулықпен емес, ол жаңағы проверкіде, сондай бір шыны ыдыстарда сақталып, өсіріліп, сол жерден кейін барып жаңағы ананың құрсағына салынып жатады ғой. Бұл жерде салқындық, суықтық бар да, бір қарап отырсаңыз. Тағы айтатын бұл жерде ондай үйтіп дүниеге келген балдарда жаңағы текті ары қарай үрбіту қуаты аздау болады екен. Сол үшін жаңағы табиғи жолмен келген кәдімгі Алланың берген ұрпағына қарағанда олардың қуаты аздау болады екен. Жаңағы ол біздің тек қана біздің ғана ата жолында ғана бұл айтылып жатқан жоқ. Негізі бүкіл әлем бұны зерттеп жаңағы тексеріп зерттеп отыр ғой. Осы жерде мысалы эзотерикамен айналысатындар бар. Солардың өздерінен де айтулары бұндай адамдар, бұндай жаңағы дүниеге келген балдардың рухани деңгейінің біздің мысалы ата жолда төмен болса, олардың да айтып жатқаны сол баланың рухани деңгейі өте төменде болады екен. Жаңағы былай шынайы келіп жатқан балдардың рухани деңгейі биік болса, олардікі өте төменде болады екен, өте әлсіз болады екен. Соны енді ата жолмен былай қараса, олар тектен былайша айтқанда ажырау мәселесі де болып тұр ғой бұл жерде. Енді көп бұндай балдар екі ата, үш атадан ары аспайды деп солай болжам болып тұр ата жолменен. Олар екі ата, үш атадан кейін арғай жалғасын таба алмайды дейді. Себебі реинкарнация деп біздер айтып отырмыз, қайта дүниеге келу деген. Бұларда ондай болып келуі деген болмауы мүмкін. Сол себептен де мүмкін олар екі ата, үш атадан кейін жойылып кету деген осындай қауіп алда тұр. Сол үшін жаңағы эко жасатудан алдын адам шамалы өзін тәртіпке шақырып, өзін тәрбиелеп, киімін дұрыстап, тамағын, ішетін тамағын адалдап дұрыстап, толық киімін киіп, осы әуле бастарынан өтіп, мұсылманның жаңағы 40 намазы дейміз ба, сол 50 намаз, соның бәрін орындап жүрсе, Алла тағала мүмкін зиярат етіп, құрбан шалып, өзі жеті ата тегіне жалған хатым құран шығарту арқылы да өзін жеті ата тегіне жалған жаңағы сол жеті ата тегінен келе жатқан күнәларды
арам шығарту арқылы, сол өздерін әруағына қуат қосу арқылы көп нәрсені жойып, жаңағы қиындық кедергі сынақтарды жойып, соны шынайы былай Алланың өзінің ұрпақ беру мүмкіндігі де өте көп. Осы жағына қарай өздерін тәрбиелеп, осы жағына қарай бет бұрса, ол өте дұрыс болар еді деп ойлаймын. Жақсы. Қосарларыңыз бар ма? Енді мынау қазір айта екі дейді ғой, енді қазір мынау балалар туып жатыр, аналар жалаңаштанды ғой, енді мойындары ашық, басында орамал жоқ, сол қазір мынау балалар әлсіз туып жатыр. Иә, енді мынау киіну арқылы ағаның бір сөзінде айтты, 60-тан асқан кемпірлер де туады, үлкен кемпірлерді кезінде болған ғой, бұрын үлкен кемпірлер бала көтерген. Енді осыған қарағанда осы ата жолында соған бір Алланың беріп тұрған бір жеңілдігі болып тұр. Сондықтан жаңа сен айтып кеттің ғой, осы қағида ата жолына бұрылып қағиданы орындаса Алла берер Алла. Ал енді қалай ойлайсыздар, мынау бір неде бар ғой, Құранда бір неден есімде жоқ, Мұса пайғамбар ма екен, бір кісімен еріп жүреді ғой, сонда бір баланы өлтіреді, сосын жаңа қайықты теседі, сол жерде ана баланы өлтіргенде айтады ғой, неге өлтірдің дегенде жауабы, жаңа бұл бала келешекте мынау екі кемпір ата анасына қайырымы жоқ бала болған соң оны орнына басқа ата анасына қайырымы бар сондай жақсы ізетті, сондай жақсы ұрпақ беру үшін оны алдық деп. Бұнда да жауап бар сияқты, иә, бізге осы екіға байланысты. Егер саған бала бермей тұрса, онда жаңағыдай бір себебі бар. Ал тағы да қосарларыңыз бар ма? Қайырлы күн. Енді Құранда да бар ғой, Мәриям Иса пайғамбар туғанда Закария кәрі кісі болған ғой, сол кісі енді сол айтады екен, мен қартайдым, қалайын бала туады. Алланың хикметі, Алланың құдіретімен өмірге келді ғой сапайым. Сол сияқты Аллаға сену керек бірінші, енді ата жолына келу керек, киіну керек, қағидаларды ұстанып жастарға айтатынымыз енді сол Алланың хикметі көп. Екіға бармай бірінші осы қазақтың қазақи жолына түсіп сол арқылы көру керек, әулие аралап сол таза жүріп, дәретпен тамақ ас пісіріп, дәретпен жүрсе қолға білезік, енді біздің қағидамыз орында. Алладан келер жақсылық көп, сеніп жаңағыдай жақсы. Енді мынау жаңа жерде енді айтып жатырмыз ғой, бұрын кезде ата бабаларымыз бала көтермесе бауырының баласын басып алады, иә, содан кейін бала туып жатады. Ондай да болды ғой, ол да бір ырым ғой. Иә, енді ол кезінде былай қарап тұрсаңыздар, қазір шынына керек құдайды ұмытқан деген сөз ғой. Қазіргі жастардың тәрбиеленіп отқан жалпы мына өзіміздің бұрынғы ата бабаларымыз дәстүрлі жауып кеткеннен кейін бүкіл мынау аш жалаңаштар отырған биліктер болсын, жаңағындай мұғалімдер нелері болсын, ішкі министрлік отырған әйелдер болсын, енді оларды ана ғой былай қарап тұрсаңыздар, бірақ бәрі жалаңбас. Бұл жерде қайшы келеді ғой негізінде былай қарап тұрсаңыздар ислам дініне де. Неге? Өйткені бізді алла тағала хауа анамыздан жаратылғаннан кейін дүниеге келгеннен кейін жаңағы әйел адамда бірінші оноса аналардың өзі бірінші алдын ала еске алу керек қой. Бірінші алланы алып, одан кейін өзіміздің қазақтың дәстүрлері, салт дәстүрімізді ырымдап соны ұстану керек. Бұрында ең біріншіде бағы әжелеріміз сол ең бірінші Аллаға сыйынып, одан кейін жаңа сол ырымдарын қолданған. Ырымдар көп, мысалы біреудің көп бала ана тапқанын іш киімдерін ұрлап алады, оны былай жай өзі шешіп ырымдап бермейді. Оны кәдімгідей баяғы кезде жуып шайып далаға жайып қойса да орамалмен ер азаматтар көрмесін деп бетін жаулықпен жауып қоятын. Бірақ соны кейбір білетін кісілер сөйтіп жаңағы іш киімді ұрлап алып содан көтеріп жатқандары болмаса, жаңағыдай шынымен
бауыр басып атқандар бар, жаңа өзінің апаларынан, сіңілдерінен алғанда, қайнелерінің балаларын болмаса, сон көтеріп кету, көтеріп атқандар бар. Енді оның жаңағындай айтқанда, бағила тектіден жаңағындай, шынымен ұрпақтардан жаңа арға бабаларынан мен білмейміз, ол қарғыс болды мүмкін, ол жерде бір әр тәсіл болуы мүмкін ғой, оны бірақ көбісі түсіне қоймайды. Бірден тез-тез ана болғаннан кейін отбасында біреулер жаңа сақтап қалайын деп жанталасып жаңағы осындай бала сүйі үшін жаңа сол экоға барып жатқаны сол себептен ғой. Бірақ одан қандай бала туылады біріншіден, және де ол ана өзі жаңағыдай болашақта жаңа соны істеймін деп отбасымды сақтаймын десе, ол өзі ашаланш болып, ол жаңағыдай киінбесе, ол жаланбас болып, ол өзінің баласына не үйретеді? Ол ертең өскенде ол ер азамат болсын, жаңа қыз болсын, ол өзінің ұрпақтарына қандай не айта алады? Мысалы қалай пайда болған, әр бала сұрайды ғой баласынан, мен анам қалай, мен қалай пайда болдым, мен қалай туылдым деп. Баяғыда әжелеріміз тауып алдым, түсіп қалдым шанадан деп бір не айтатын еді ғой, тауып алдым даладан, түсіп қалдым шанадан деген бесік жыр сияқты айтатын еді ғой. Енді балаларды қазір, балалар сен алдай алмайсың шынына керек. Қазір мына интернет болғаннан кейін кез келген бала төрт оқитын, бес оқитын бала болсын, бәрі де бірден көріп алған, бірден біліп алған, бірден ашықтан ашық айтады, бала қайдан туып жатқан, қайдан өздері келіп жатқан. Сондықтан да қазіргі заман дамыған заман деп айтса да болады. Бірақ ол ана Құдайдан үмітін үзбеді. Ол Алла өзінің ата бабаның дәстүрін, салттарын бойынша бұрынғы әжелерін еске алып, болмаса тоқал алып жатқандар да бар. Баяғыда әжелеріміз неге 80-бай, 90-бай деп қойған? Өйткені сол жастарына қарап өздерін Алла тағаладан үміттерін үзбеген. Үміт шайтанды бекерге айтпаған ғой. Қанша болса да үмітін үзбей, Алладан тілеп сұрап жатқаннан кейін Алла тағала береді бәрібір де. Алла тағала ол намаз оқысын оқымасын, Алла тағала Алла айтады, мен жамандық өз құлыма ойламаймын дейді. Алла тағала менен екі алақанын жайып менен сұраса кез келген тілектерін қабыл етемін дейді. Мен кез келген тілектерін беремін дейді. Бірақ өздері сол беріп тұрған жақсылығымды, беріп тұрған тілектерімді ала беріп жатқанымды өздері кері қайтарып алады дейді. Немен жамандықтарымен, жаман іспен, жаман қылықпен, жаман сөзбен, тілмен дегендей қарғыспен болмаса біреуді қарғайды, сол арқылы өздері жойып жүреді. Мінекей Алла тағала сондықтан да олардың да тілектерін қабыл етпеуі де мүмкін. Ал шынымен де ақиқатпен келетіндей болып өздері шынымен Аллаға беріп жатыр ғой, маған мен де Аллаға құлшылық қылайыншы деп, неге намаз оқымасқа, неге киінбеске, тақуалыққа киін, жаңағы салт дәстүрін ырымдап өздері жалғастырып ырымдап өздері көрмеске деймін да мысалы. Сондықтан да эко деген ол бәрі де не болса жалпы сөзбен ол бала ұрпақ болашақта өзінің қазақ еліне де қандай не әкеледі, қандай өздері қандай білім болсын, ғылыми білім болсын, қандай өздері әкеп береді, ешнәрсе айта алмайды ғой. Сондықтан да Алладан тілеп барлықтары осы жолды таңдап өзіміздің салт дәстүрімізді таңдаса деймін. Қазіргі көбісі фейсбукта оқысаңдар да тоқалдар туралы айтса, бірден болса шабуыл жасайды ана жалаңаш отырған қатындар. Барлықтары шығады, еркектер құтырған, бүйткен сөйткен деп шығады мысалы. Неге? Өйткені ол да ер азамат болғаннан кейін әлі де көп ұрпақ сүйесі, кейбіреулер бір екі бала туады болды деп тоқтап қалады мысалы. Ал ер азамат ары қарай ұрпақ сүйгісі келетін шығар, сондықтан да тоқал алғысы келетін шығар. Ол жаман емес қой тоқал алса мысалы. Сондықтан да кішкене бұл жерде ойланылсын деп айтамыз әйел заттар. Осы тоқал алу жөнінде тағы да қоса кетсем, мысалы біздің қазақтың мына ер адамдар бізде бел қуаты өте, былайша айтқанда қарап тұрсақ еркек адамға екі әйел үш әйелді аздық етеді деп айтып жатырмыз ғой. Енді ол бір әйел бір еркекті ұстап отырған кезде ол бір әйел оған жетпейді екен. Сол үшін ол басқа жақтан тағы да өзіне басқа әйел іздейді. Ол біреуі білдіртіп жүрсе де біреуі білдіртпей көрсетпей жаңағы басқа елге барып жатқандар да бар. Енді жарайды, оларды былай қойғанда қазір қыздар мысалы тоқал десе, мен тоқал болмаймын, болғым келмейді деп әр адам бір еркекті егеленгісі келеді да. Енді қазір қыздарымыз негірге тұрмысқа шығып жатыр, арабтарға тұрмысқа шығып жатыр, сол өзге ұлттың ұрпақтарына кетіп жатыр өзге ұлттарға. Енді солар мысалы қазақ десе, өзінің жүрегі қазақ деп соғып тұрса,
неге өзіміздің қазақтың жігіттеріне, мысалы, тоқал болса да күйеуге шықпасқа қаларға. Осы жағынан да айтылып жатыр ғой. Бір жағынан бұл деген үлкен тәрбие, мағынасы өте тереңде жатқан тәрбие ғой бұл. Ғалым десек те болады. Жаңағы бәйбіше тоқал бол, екеуі бір отбасында тату тәтті болса, бірінің баласын бірі бағысып, онда тәрбие мысалыға. Шынын айтқанда, көп адам содан қорқады. Әрі кейде ойлайым, осы біздің тоқал алуға, біздің еркектердің де кейде несі қорқақтайдау деп. Себебі бір отбасын бағу қазіргі кезде, сәл қиындау болып тұрған кезде, олар екі отбасын қалай бағам, қалай асырайым деген сондай қорқынышы да бар сияқты. Енді тек қана әйелдерді ғана кінәліп қана қоймаймыз. Ер азаматтарымызда да батырлық жоқ сияқты, аздау сияқтысы. Енді бір жағы мен өзге ұлтқа шығып кетіп жатқан өзіміздің қара көз қыздарымыздың кеткендеріне мен ішім ашиды негізі. Олай ертең қандай өзінің тегінен ажырап, бүкілінен ажырап қалады олар. Өзінің қазақ тегінен, жеті атасынан деген сол нәсілге жалғанып кетеді олар. Ертеңгі олардың мысалы реинкарнация болып келетін болса, олар деген тағы да өзге нәсілдік болып кетеді. Біздің аға айтып отыр ғой, номадтық ұрпақ 10 мыңға номадтық ұрпақ қалады деп. Сол 10 мың номадтық ұрпақтың ішінде олар жоқ есебі деп айтуға да болады. Енді осына тереңнен ойланып, әр қайсы өз тереңнен ойланып, осыны дұрыс бұрыстығын шешсе, біздердің енді тек айтып жеткізу, бірақ арғарай әркімнің өзінің еркінде енді. Келуі, келмеуі, ата салт дәстүрін ұстану, ұстанбауы әр адамның өзінің еркінде енді. Дұрыс. Енді осы жерде тоқал алу туралы енді айтып жатсың ғой, дұрыс қой. Енді ер азаматтар былай өздері алып қолын емес, анау дайын ақшасы бар, үйі бар, қосымша алып қазір солай тұрып жатқандар көп қой. Ал енді біздің ата жолын тоқал алу деген ол ғылым. Ол жерде жаңағыдай бірінші тазару керек. Ер азаматта, әйел азаматта қамшыдан өту керек, қағиданы орындау керек. Содан кейін барып аян түспен алу керек. Енді көбінесе біз орысшаланып кеттік қой, жігіттер сөз айту керек деп. Бұл жерде ата жолында қыз әйел азамат көріп түсінді. Сосын ер азамат көріп түсінді, бір-бірімен қосылса, ол Алланың қосқанымен қосылғаны. Одан олар жаңағыдай шаңырақты балалы да болады, бақытты да болады деп ойлаймын. Екінші жаңағы айтатын тоқал бәйбішеде бұл жерде тағы да мысалы ер азаматтар жаңа отырған жасы келген қыздар бар. Олардан басқа мысалы күйеуі қайтыс болған, жесір болып қалғандар бар. Туғандары бар. Соларды алса да ол деген үлкен тәрбиелік қой, әрі сауап. Мысалы ана әйелге бір жағынан көмек береді, екінші жағынан ең үлкен көмегі ол ең бастысы оның басы болса емес, ол тұрмыстағы әйел саналады. Ондай әйелге өзге еркектер мысалы көзін салмайды. Бұл жерде жеңіл жүріс деген нәрсе де бұл жерде тоқтайды деген. Ана әйелдер еркектердің көзін құрты деп айтады ғой, сондай көз құртынан бұлар аулақ болады да, қорған болады соларға. Осы жағында көп мәселені осы жағынан көтеріп, еркектер де ойланса, қыздар да, әйелдеріміз де ойланса, жаңағы жасы келген кейбір әйел қыздар айтып жатып, ой, қайтеміз ол еркекті, өзіміз, бен өзіміз, өзіміздің еркіміз өзімізде деген осындай нәрселерді жаңағы жақсы көреді, емін еркін жүргенді. Ал бір еркекке байланып, оның тамағын істеп деген сияқты көп қателіктерге бой ұрып жатады. Осы жерде көп ойланатын нәрсе, әр қайсы өзі ойланып шешсе, мысалы бәйбіше тоқал деген ол өте жақсы, біздің бұрыннан келе жатқан салт үрдісіміз ғой енді. Осы қолға алынып жаңғырылса, қаншама қыздың басы бос болмас еді.
тұрмыста болар еді. Мүмкін солар жақсы отбасы болып ертеңгіні қазақтың саны одан да көп көбейер еді. Жаңағы көшеде жеңіл жүріс деген нәрсе тоқтар еді. Ауру сырқау деген дүниеге жаңағы ауру бала әкелу дегеннің бәрі осы жерде тоқтайтын еді. Дұрыс айтасың. Мағанасы да осы да болып тұр ғой. Оның әйел тоқал алғанмен, ол мысалы бәрі мысалы үш тоқал алсын, ол кембесе, ол ер адамды бәрі құлатады. Міне, мәселе қайда? Мысалы кеулер тоқалдырға қызғат, дұрыс ер азаматтар кеулер бар қызғам дейді. Ол мен өзім бір таксимен келе жатқанда солай сөйлескенде, осы айтты, сіздердің кейімізге қарап мен бұрынғы әжелеріміз сияқты есіме түсіп кетті деп айтып жатады жан жігіт. Сіздерден сұрасам бола ма дейді. Мен қазір екінші әйелім бар дейді. Ол ана бірінші әйелімді 5 бала деді ма, мына бала 3 бала деді. Бір жылдай айтқан жоғым дейді. Кішкене әйелімді жаңа айтпай жүрдім дейді, бөлек тұрып, бірақ екеуін тең ұстап жүрдім дейді. Сосын бір күні айттым дейді, батылым жетіп айттым дейді, осылай мен үйлендім, екінші әйелім бар, енді бірге тұрамыз дейді. Енді әйел кішкене білесіздер, сонда жаңа ұрыс керіс енді кішкене болды, бірақ үйреніп кетті дейді. Қазір бірге ұстаймын дейді жаңа әйелдерін дейді, бірге мен бөлек демеймін дейді. Енді бұл жерде не кедейлік қорқыныш адамды үрей ұстап тұр ғой, мен қалай бағамын деген, ол кедейлікке тең ұстап тұрды. Неге десеңіздер, өйткені ол қазір әйел адамдар 200 мың жаңа шубасын, егер де жаңа 60 мың 70 мың шубасын алса, ана әйелге де сол 60 мың 70 мың шубасын алып беру керек. Болмаса көлік алып беретін болса, 10 мың 25 мың көлігін алып берсе, ана әйелге де көлік алып бер. Баяғыда әжелеріміз 9 бала тапқан, 16 бала тапса да, олар әйтеуір Аллаға шүкір нанды қолдан жасап пісіріп дегендей, болмаса бір-бірін балаларын киімдерін кигізіп, әйтеуір Алла тағала ешкімді қалдырған жоқ, барлығын жеткізді және де тәрбие де берді. Мысалы қорқыныштығы да жоқ. Бұл жерде тепе-тең ұстау деген жаңағы әйел адамына, ер азамат өзі үйде ер азаматы билік билесе, қатын емес етек басты болмай, онда жаңа көйлекті де қазір не көп, құдайға шүкір скидка деген көп, 5 мың теңге көйлек болса 2,5 теңге ғана, сол бір айлығында екеуіне арзанда көйлек не қылып тең алып берсе, ана екі әйелдер қанағат тұтса, сосын бір бірін балаларын киім киіп алып шықса, жарыспай мен турецкий киемін, мен европаның киім киемін демесе десе, жаңағы екі әйелдер де орамал тартып білезікпен кішкене болса, кішкене тақуалыққа қарай бет бұрып тамақтары адал болса, ер азамат одан сен қуаты көрінеді, одан сен күшейеді, одан сен және де шаңырақта береке болады. Міне бұл жағында да кішкене айта өткен дұрыс деп ойлаймын. Жақсы, енді бұл ата жолында енді осы қозғалып жатыр ғой. Басында мен де тоқал дегенде өзім де басқаша да ойладым. Сосын қара тоқал деген мәселені енді оқып нетіп жатырмыз ғой, ғылым ағаның кітаптарын. Бұл жерде өмірлер ұзарады екен. Қазір 63-ке жетпей кемпір шалдар кетіп жатыр ғой. Одан 40-50 де кетіп жатыр. Ал сонда егер де тоқал болса, ер азаматтың өмірі ұзарады. Әйелдің де жаңадай бәйбішесі болса, тоқалы соның өз бір қылым несі ғой бұның, бір-біріне қуат қосады, балаларына қосады, одан намат ұрпақ келеді. Бұның ұтымы көп қой бізде. Біз мысалы әйелдер ол үшін өзінді тану керек. Енді бір жылда бүгін келген жоқпыз ғой, біз 3 жыл жүрміз мысалы. Е сіздер дайынсыздар ма жолдастарыңызға? Қазір халық сұрайды, бұл кісілер сайрап отыр, дайын ба тоқал алып беруге деп. Мен өзім дайынмын, алдында да айтқанмын, тоқал алам десе мен рұқсат беремін деймін. Олар шошиды, не айтып жатыр жаңағы ер азаматтар, қорқақтайды. Мен өзім бала шағам көп болған соң қорқақтай ма білмеймін. Мен айтамын, қорықпау керек деймін, алып тоқал берейін деймін. Бір жағынан маған да жақсы, қолым ұзарады деймін. Бір бірімізге ертең кемпір шал болып отырсақ та бір бірімізге әйтеуір жақсы емес пе, бәйбішемен тоқал әңгіме неді сөйлесіп отырған. Маған басқа біреуден жаңылас жақтарға арақшылдым тартып отырамын, қатын кафеде отырғаны не пайда мысалы? Былай қарасаң енді олдай барып жатқан жоқ қой, жай айтамын, мысалы айтамын, сонда не пайда деймін. Одан қайта сен киінбесе де сол әйелді ұнатқан байдан қайтып келген болсын, жаңағы 3 баласы болса да мейлі, ал деймін да сосын тәрбиелейік бірге деп айтамын. Айту мен қарсы емес, мен баяғыда дайын болғанмын өз негізінде, бірақ сол мен жаңағы кішкене қорқақтап жатқаны өзі қорқақтап жатыр. Жаңағы айтқанымсы ғой, ер азаматтардың жерде батырлығы болмай тұр, сәл қорқақтау өз өздеріне сенімділік аз болып тұрғандығы. Оған да біраз уақыт керек шығар, сол біраз уақыттан кейін оған да келе жатқан зен. Кішкене ертерек шығар. Енді біз байланысты екеуміз отырғанда айтамыз ғой ақындап, сосын алмаймыз деген сияқты, қайтеміз қартайғанда
деп не айтады ғой. Сосын мен жолдасым айтады, мен алсам сендер сияқты алмаймын, кембегенді алам деген сияқты. Мен айтам, онда өмірін қысқарады. Енді олар түсінсе, маған не үшін деген сияқты. Енді мынау қамша келіп атыр, жігіт сол түсінігін қарасам, мен айтам, шіркін менің жолдасым соны жартысын түсінсе, ол басқаша нетер еді. Енді бұл жерде қалай шыға болады, жігіттеріміз қалай осыған жетуге болады, түсініктерін, саналарын қалай шыға болады? Қандай еркектің санасын ашу үшін бірінші кезекте бұл жерде әйелге байланысты ғой бәрібір. Қайда барсаң да бәрібір әйелге кеп тіреледі. Өзімізге. Иә, әйел адамның жаңағы толық киініп, тақуалығы болса, ол әйелде иман да болады. Ол да әйелде ұят та болады, қанағат та болады, тәубешілік те болады, Аллаға сенім де мықты болады. Сондай әйел адам еркегіне таза тамағын жасап, өз имандылығы болып тұрса, ол еркектің де санасы ояна бастайды. Ол еркекті де егер жабық киініп, ол да намазын оқып, осылай тақуалығына келетін болса, ол еркекте қуат та көбейеді, ол өзіне деген сенімділік те көбейе бастайды. Содан кейін екеуінде отбасында татулық, береке болып жатса, әйел де ойлаймын, ол ертең күні күйеуіне осыны ұсыныс жасайды. Баяғыда енді әжелеріміз бәйбіше болған кезде өздерінің күйеулеріне осы дұрыс болады ау деген сияқты өздері тоқалды, өздері таңдап беріп атқан дегенді де талайын естідік қой. Сол сияқты бәйбішелерді ертең күні осы маған қолғанат болады ау, осы мен айтқанымен тату боламыз ау, бір-бірімізді түсінісе аламыз ау деген сияқты ол сондай қызды өзіне жаңағы күйеуіне тоқалдыққа алып береді ау деп сондай алып береді деп оны солай деп ойлаймын енді. Енді бұның бәрі қазір айтылып жатыр ғой, енді бүгін міне бірінші рет айтып жатырмыз ғой, енді бізді байқап былай қалай болады деген сияқты. Бірақ та бұған да ақырындап амал жасап ата жолының мынау жолымен халықтың санасы ашылған сайын өздері жаңағыдай осыған келеді деп ойлаймын. Енді бұл жерде енді бақ қой, өзімізге келген қолымызға келген бақ. Ата бабаларымыздың бұрынғы өмірлеріне қарасақ, енді қателіктер де болды, бірақ та осымен қаншама халықты, аз халықпен соғысып, тығылып, жатып, сосын қайра көбейтіп елімізді сақтап қалған ғой. Сонда жайымыз, сонда бірнеше әйел алған ғой. Ал енді қазір енді жай барақат, бәрі бар. Мынау қиыншылықтың бір несі, пайдасы да бар екен, е? Бәрі жақсы болса, адамдар өте не болып кетеді жаңағыдай, бос болып кетеді. Сондықтан жігіттерін босап кетті ғой сап мүлдем. Енді әрине соғыс болмасын, бәрі жақсы болсын. Енді жаңағы шетелге де көп еліктеу болды, сол шетелдің бүкіл жақсы жаманын бәрін өзімізге қабылдап кіргізіп алдық қой. Сол шетелге еліктеуліктің көп нәрсені біздің қазақтың салт-дәстүрі ұмытылып қалды. Осыларды қайта жаңғырту, енді ата-бабаларымызда қандай мықтылық болды ғой, қанша айтқанмен тектілік бәрі болды. Енді сондайға жету үшін бірінші кезекте осы ата жолыменен, ата жолының қағида тәртібі, киіну сол жағына қарай бет бұру керек. Сол шетелдің қазіргі киімі, тамағы, солардың салт-дәстүрін бәрін өзіне сіңіріп алды, содан ажырау керек бізге. Өзіміздің қайтаға қазақтың бұрынғы салт-дәстүрімізге бет бұрып, соған келу керек, өзінің жет ата тегіне жалғану керек. Сонда барып, біздің қазақта кішкене болсын қайтадан оянып, бұрынғы салт-дәстүріміз қайта келеді. Сана да сол кезде барып оянады. Соған ақырындап келу керек. Ол үшін де бірінші кезекте әйелдерге байланысты. Әйелдер, аналар осы сіздерге, біздерге байланысты. Сонда біздің жаңағыдай ұрпақтарымыз да текті болады, ауру бала тумайды. Қазір көбінесе хабарласып жатқандар, жаңа баламыз ауырады, немереміз қарап жатырмыз, міне қандай қасіретке алып келді ажырағаннан. Түсінбей жатыр ғой, айтып қаншама енді қайткенменді тыңдап қосылып жатыр ғой. Күнде 500 адам қосылып жатыр деп ағаның айтқаны бар ғой. Осы алдында 19 жылдар қалай болды,
қазір қалай тәубе. Сонтан енді ата жолында осы сіздер сияқты апалар, інілер, ағалар, сіңілер жалықпай қызмет істесе, халыққа жеткізсе, біздің тағдырымызда қайра, Алла жазған тағдыр қайра жазылады деген аға жуырда айтып кетті, е? Бақ емес пе? Сол үшін мынау қызметте жүргендер сіздерге сауаптан болсын, жаратмалы. Соған енді шаршамай, талмай, ертеңгі мынау соның жемісін көретін күндерге жетейік. Әрине, қазір қиын болса. Бірақ ұрпақ табылады ғой, бұлай қарасаңыздар. Мысалы жаңа экода істеп, бірақ ұрпақ қой, мысалы істейтін, одан кейін олар қорқыныш үрейді ғой, бола ма, болмай ма деп. Қанша мақша шығарып атыр. Қанша мақша кетеді. Ол және де, бірақ ұрпақ болған ол эгоист болуды мүмкін ол балада. Өйткені неге ол жалғыз болған екен, олар біледі, артынан тағы да ұрпақ. Қаншама шығынмен келді ол бала. Сондықтан да жаңағындай ол балаға ешқандай ол рухани ешнәрсе баланы тәрбиелеп бере алмайды. Бірақ бала болғаннан кейін ол эгоист болғаннан кейін ол бала ертең өзімшілік бала болғаннан кейін ол халыққа да ешқандай қол ұшын береді, өз ата анасына қандай қолдау береді ол. Мысалы сосын қазақта мақал бар ғой, бала бала болмаға деп жылайды дейді, бір жылайды дейді, бала болғанда өмір бақи жылайды деген бар ғой бір мақал. Енді әрине дұрыстап тәрбиелесең олай болмайды ғой, көп баланың ішінен бір бала тәуір болып шығады, сен ертең күтеді, сенің ертең ана дүниеде жаңағыдай бір сол үлесін қосады дей ма сол жақсылыққа. Жақсы қыздар, рахмет. Халықтан тағы сұрақтар болса жауап бере жатармыз. Thank you.